Мергендер мінездері өте ашық, активный, жылдам адамдар, самоуверенный, өздеріне сенімі деген ұрып тұрған адамдар. Бостандықты жақсы көреді, үлкен отырыстарды жақсы көреді, қонаққа барғанды жақсы көреді, вообще, былайша айтқанда, қыдырғанды жақсы көретін адамдар. Мінездері өте ашық болады и ойларын ашық айта алады. Сөйлескен кезде, әңгімелескен кезде олардың сөзіне қарсы шықсаңыз, сөздерімен келіспесеңіз, олардың эмоциясын көруге болады. Олар өзіне қарсы шыққан адамдарды орнына қойып қалады, қойып қоятын мінездері бар, яғни эмоциональность тері бар. Яғни олар ешқашан берілмейді. Айтысқан кезде олар ешқашан берілмейді, оларды жеңу қиын. А так мінездері өте ақ көңіл болады, қолдары ашық болады, өздерінің мінезі де ашық болады. Олар бүгінгі күнмен өмір сүреді. Олар будущий мен план құрып, ана будущий ді ойлап, 10 жылдық өмірді ойлап, козерогтар сияқты ондай мінездері жоқ. Олар бүгінгі күнмен өмір сүреді, здесь и сейчас наслаждаться еткен жақсы көреді. Сондықтан олар егер даже бір мақсаттары болып, бір план құрған жағдайдың өзінде де, ол пландары ана мақсатқа жеткенге дейін мың өзгереді. Пландары мың өзгереді мақсатына жеткенге дейін. Сондықтан бұларда конкретный план жоқ. Махаббатта адал болады, жан тәнімен жақсы көруді біледі. Бір адамды жақсы көрсе, ұзағынан сүйеді, көп қателігін кешіруге де дайын. Жақсы көрген адамдарының минустарына көп көз жұмады.